Ел аумағында мигрант жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Мақсат шетел азаматтарының заңсыз жұмыс істеуіне жол бермеу. Мемлекет шекарасын негізсіз кесіп өту фактілерін жою. Екі күнде бір қатар заң бұзушылығы анықталды. Мигрант жедел профилактикалық шарасының екі күн қорытындысы бойынша Қазақстан Республикасының болу ережесін бұзған барлығы 39 адам, оның ішінде 30 шетел азаматы, сонымен қатар шетелдіктерді қабылдау және шетелдіктер жұмыс күшін пайдалану ережелерін бұзуға жол берген 9 Қазақстан Республикасының азаматтары да әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сонымен қатар 10 шетел азаматы әкімшілік жолмен ел аумағынан шығарылды.